Біріншіден мен енді шынымен де сол Алтайдың ар жағынан келіп отқан жайым бар. Өзім сол жақта туылып, сол жақта өсіп, қазір енді Аллаға шүкір сіздердің алдарыңызда Алтайдың аруы болып келіп отырмыз. Екіншіден, баршаңызға мәлім, Алтайдың ар жағынан келген ән осы ән себеп болып отыр. Соны орындайсыз. Иә, соны орындаймыз. Соған мен жауап ретінде өзімнің жауабымды бердім, өздеріңіз де тыңдаған боларсыздар. Енді мен кішкентайымнан, 4 жасымнан бұлай ән айтып, өнерге кішкене ынталық болып бастады. Жақын, иә. Бірақ мен енді басқа салада да жоғары білім алдым, өнер саласында да оқыдым. Енді Қазақстанға келіп, өнерге енді қадам басып жатырмын деп айтсам болады. Мен ол жақта жүрсем де, жаңағы домбырамды тастамай, сол жақтағы да ақын жазушылардың осындай дәстүрлі әндерін жинақтап, сол жөнінде енді біз елімізге келсек те құр қолы келген жоқпыз. Біз сол жөнінде біз біраз немізді алып келдік, сол әндерді алып келдік. Енді алдағы болашақта оларды да көрсетіп жатармыз.